Ассалаумағалейкум, достар, қалайсыздар? Сіздермен бірге біз, Али Плей және де Тима. Ассалаумағалейкум, достар. Біз бүгін, достар, сегізінші күндеміз. Дино малышты құтқарып қойдық, достар. Сіздерге көрсетеміз деп ұмытып кетіппіз бұны да біз. Давайте, мынаны қараңыздар, бұл бізге енді осындай шатыр соғып берді. Енді мынаны қараңыздар, мына балақай бізге, қарасаңыздаршы, кішкентай өзі. Мәссаған, бұл енді бізге көмектесуі керек. Ал енді біздің қазіргі заданиямыз, орындауымыз керек, бір шалды күтіп отырмық біз, достар. Ана шал қашан келеді? Бізге керек енді мына отырған бір кожаны беріп, өзіме бір найза болу керек, достар. Мәссаған, шал қашан келеді екен, соны күту керек. Кесен, нені егіп таста. Ендігі кезекте мен оларды егіп тастау керек, айтпақшы. Иә, дәл айтасың. Кеттік, кеттік. Мына осындай сырттарына егіп тастайын. Біреу егілді. Так, тағы да егу Кровать керек не үшін маған. керек? Кровать мүмкін жасап көрейік, мүмкін ол да керек болуы мүмкін. Осындай түндерді сразу өткізіп жіберетін мүмкін да енді. Істедім. Мүмкін. Енді, так, өйстіп алып алсақ, мыналарды өйстсек. А, бір күн скипаться етіліп кетті ғой, жетінші күн еді, бізде енді сегізінші күн болып кетті. А, түсінікті. Сонда бір күнді өйстіп тез ұйықтап өткізе саламыз. Тез тез өткізе саламыз, иә. Бәрекелді, давай, давай, ағаштардың бәрін егіп тастағансың ғой, короче, достар. Мәссаған, мына жаққа не соғып қойдың сен? Стена. Стена. Мәссаған, давай, кеттік. Ал, достар, ема, давай, кеттік, достар. Короче, біз дейтін егіп тастадық, мынаны қараңыздар. Ема, давай, Дино малыш қаяқта, е, Дино малыш? Палаткасында. Е, жүр екен ғой жанымызда. Түн болды, достар. Қазір атыс батыстың көкесі басталады қазір. Осы Басталмайды. Дино малышты өзіміз оқтамыз, шоқтамыз енді. Иә. Иә, 1 қыркүйегіне апарамыз, киіндіреміз, иә, дұрыс па? Дәл солай. Иә, өзі біреулер қамап қойыпты, әйтеуір сол құтқарып алдық қой. Давайте, ендігі кезекте біз дейтін Қазір тоғызыншы күнде біз екінші нені құтқарамыз. Иә, екінші күн, екінші нені құтқару керек? Короче, мынау бұл да енді балақай ғой, жасөспірім, осыны да құтқару керек. Барлығын біз дейтін героймыз ғой енді, не дегенмен. Давайте, кеттік, мынаны жеп Тамақ тастайық. жеп. Қарның ашып кетті кәдімгідей. Опа, так, бұл түнде атыс қырылыс бола ма, болмай ма? Түнде болмайды, 10-күнде болады. 10-күнде бірақ болады, иә. Жарайды, бұл түніміз тыныш болатын болса, біз отын жинап келейік ондай болса, иә. Давайте, отын жинап. Ей, фонаригім түсіп қалды ғой, фонаригім түсіп қалды. О, міне. Так, мен дейтін не жинап қайтсам болады өзі? Не алсам болады? Қоян жинайын ба или ағаш жинайын ба? Пока бізге тамақ керек емес, ағаш жинап. Болды, ағаш жинай берейін. Давай, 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 достар, мынаны жинап алып тастаймыз. Оп, оп, опа деп сап қоямыз. Так, келесі кезекте қандай ағаштар бар өзі? Өзіміздің еккен ағаштар әлі өспепті енді, әлі өспеген көшет Енді ғана болып тұр. ектік қой енді біз. Иә, енді ғана ектік. Давайте, мыналарды алып тастайын. Оп, опа, оп, опа дейміз дағыны. И және де өзіміздің базамызға барып, тез тез мына ағаштарды верстакқа салып тастаймыз, достар, мына отырған сандығымызға. Кеттік. Ал тоғызыншы күн басталды ма, достар? Кесем, мынаны алсай. 9-күн басталды. Ата келді. Достар. Ата келді. Ата келді ма? Иә. Так, мен кожам қаяқта? Кожам, кожам, оп. Міне, жатыр. Оп, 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 кеттік. Жүгір, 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 жүгір. Опа, так, не алсам болады? Найза алайын ба? Найза ал, иә. Әлбетте, найза алу керек маған дейтін. Опа, найза. Енді мен құтқаруға болады, достар, иә. Ендігіде құтқару керек, енді құтқару керек, достар. Қаяқта екен ол? Кеттік, үңгірін іздейміз. Давайте, картадан қараймыз. Тамақ Да. алайық, тамақ алайық, кстати. Давай, тамақтанып алайық, әйтпесе Алып ё. алайық өзімізбен бірге. Аха. Сумкаңа салып ал. Сумкаға Барлық салып алайық. Ух ты, мен маған салуға мұрша бермей жатсың ғой сен дейтін. Сен де. Давай, давай, давай. Оп, мен төрт тамақ салып алдым, короче. Болды, енді өзімнің қарнымыз ашқан кезде барып, короче, не қыла береміз ғой енді. Так, карта қаяқта өзі? Карта мына жақта. Ал біз құтқаратын жер қаяқта? Білмеймін. Ух ты, найзағай түсіп жатыр. Ема, достар, найзағай түсіп жатыр да. Қай жаққа барамыз? Білмеймін ше. Қай жаққа барамыз? Картадан Іздейміз, көрсей. кеттік, іздейміз. Іздейміз ба? Картадан көрейік та. Картадан көрініп тұрған жоқ қой. Ана бір икстар ше, ана бір. Жоқ, ол басқа нәрсе вроде. Мынау. Так. Так, Сен так, қаяқтасың? Мына шіркеуге кеттік болмаса. Ей, мынау, ема, найзағай кәдімгі қытын жеп Келсей, тастады ғой. шіркеуге келсей, мен картадан Қатысы қарасам. мен найзағай мен нем жеп тастады. Ой, көп қой әлі, келші, өзің емделіп аласың. Давай. Келші. Кеттік. Ал сен қаяқтасың? Шіркеуге, картадан қарасай. Так, карта дейтін мына тұр. Ей, мына жақтан картаны баса салсай, кел Мына маған. тұр. Былайынан қараймыз. О, өйстіп тіке жүруіміз керек, иә. Давай, кеттік. Сен қаяқтасың? Сен Ей, қаяқтасың? қаяққа? Достар. Сен қаяқтасың, сен қаяқтасың? Давайте. Опа, сен мына жақта тұр екенсің ғой. В общем, достар, бізге берілген уақыт аяқталды. Ал ендеше, видеоны лайк басып тіркелеміз. А, достар, мынаны қараңыздар.